Сондай ақ елде медициналық мекемелерде маска тағудың міндеттелгеніне бір апта болды. Бас санитар дәрігер денсаулық сақтау нысандарында сақтық шараларын күшейтті. Қазіргі таңда Шымкент емханаларындағы эпидемиологиялық ахуал қалай екен? Коронавирус пен тұмаудан қауіп бар ма? Сюжеттен білейік. Қазақстанның бас санитарының ауа тамшы арқылы берілетін инфекциялық аурулардың таралуының алдын алу жөніндегі профилактикалық шараларды күшейту туралы қаулысының шыққанына апта болды. Оған сәйкес денсаулық сақтау ұйымдарында 8 ақпаннан бастап маска режимі енгізілді. Шымкентте де кейінгі кезде жөтеліп жүргендер жиіледі. Десе де эпидемиологиялық ахуал қалыпты, дейді инфекционист дәрігер. Қазір білесіздер, сезондық жоғарғы тынышжолдық вирустық инфекциялар көбейіп кетті. Яғни бізге қазір келіп жатқан жаңа науқастардың көбісі бізде жаңа тұмаудың белгілерімен келіп жатыр. Бірақ оның ішінде коронавируспен тіркеліп жатқандар жоқ. Оған қоса бізде қазір білесіздер, қызылша ауруы да өршіп тұр, бірақ енді қосымша иммунизациядан кейін қызылша ауруы қазір бір қатар төмен түсті. Жаңағы бізде жаңа қызылша ауруы аурушаңдық қазір едәуір түсіп, жағдай бір қалыпты келе жатыр. Дәрігерлер саулық сақтықта екенін айтады. Маска тағу режимі әзірге медициналық мекемелерде ғана міндетті болғанымен көпшілік орындарда да тағып жүруге кеңес береді. Сонымен бірге балалармен адам көп жүретін жерлерге бармауды. Маусымдық тұмау кезінде иммунитетті көтеру үшін тамақтану мен ұйқы режимін дұрыстауды сұрайды. Көп адам шоғырланатын жерлерге маскамен кіру керек міндетті түрде. Және де үй жағдайында міндетті түрде үйді желдетіп, ылғалды жаңағы не дейді, ылғалданып тұру керек. Одан кейін көбінесе балаларды адамдар көп шоғырланатын жерге апармағаны абзал. Одан кейін қолды жуу ережесін сақтау керек міндетті түрде. Одан кейін жаңағы балаларды көп таза ауаға шығарып, солай қорғануға болады. Егер де жаңағы адамдар қорғанатын болатын болса, ол вирусты жеңуге болады. Қорқудың қажеті жоқ. Айта кетейік, бүгінде Шымкентте COVID-19 инфекциясын жұқтырған 30 науқас анықталды. Оның ішінде 4-еуі 18 жасқа дейінгі балалар. Коронавирус жұқтырғандардың барлығында симптомды түрі тіркелген. Ал жіті респираторлы вирус инфекциясымен тұмау жұқтырудың биылғы 5 аптада 2318 жағдайы расталып, аурушаңдық 10% артқан. Күнтуарым Бек, Амантай Әуелбеков, Диана Әлиқызы, жаңалықтар.